Парламент мәжілісі депутаттарының алдағы сайлауына ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы атынан 19 үміткер қатысады. Партия ұсынған тізімді бүгін орталық сайлау комиссиясы тіркеді. Оның ішінде 4 әйел және 29 жасқа толмаған 2 азамат бар. Барлық үміткер үшін 12 миллион теңгеден аса сайлау жарнасы төленбек. Енді қаулыға сай сол кандидаттарға куәлік табысталады. Тізімге енгендер арасында ауыл шаруашылығы экс-вице-министрі, журналист, кооператив пен шаруа қожалығының иесі бар. Партиялық тізім өзгеруі мүмкін. Біріншіден, егерде сол сайлауға қатысып атқан адам өзінің лауазымдық қызметін теріс пайдаланатын жағдай болатын болса, мына тізім аяқталмай жатып үгіт-насихат жүргізетін болса, және де тізімге кірген адамдардың декларацияда көрсетілген мәліметтері дұрыс болмаса, жалпы сайлау науқаны басталғаннан бері орталық сайлау комиссиясы 34 өтінішті қарады. Оның 5-і жеке, 29-ы заңды тұлғалардан түскен. Өтініштерді жиі көтерілетін мәселелердің ауқымына сайлау заңнамасын жетілдіру туралы ұсыныстар еніп отыр. Сондай-ақ сайлау туралы заңның нормаларын түсіндіру, сайлау процесін ұйымдастыру бойынша ақпарат беру, сайлау заңнамасын жетілдіру жөніндегі ұсыныстар бар.